Жасап отырғандарыңды. Так, Әлібек, әлі де түзету керек тағы да. Жолды қараңдар, жолды. Так, жолмен жасаймыз. Кішкене қазір, Ильяс, жөндеп беремін. Сенікін де жөндеп беремін, қателеу. Жолды қара, кім? Жолды қараңдар. Негізгі сызықты қараңдар. Ал, қазір келемін, Диас. Так, енді қара мына жерде. Мынау, мынаны. Сен қайда, жолың қайда? Мынау қайда сызық? Тура сызықтың үстімен жаңа келтіріп бердім ғой. Сызыққа, жолға қалай жазушы ең? Жазу жазғанда. Жолдан шығып кетпейсің ғой. Міне, міне. Көлбеу сызықпен мына жерін кішкене домалатасың. Мына жерден бөлесің. Қазір. Қазір көмектесемін. Кән, жаса. Сызық қайда? Сызықпен.